Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге бұл мен, Санчо. Мен бірге Black Russian Томас серверіне кіріңдер. Ютуберлік сериясына қош келдіңіздер. Ал ендеше біз көп сөйлемей, екінші серияны бастайтын боламыз. Яғни біз жаңа бірінші серияда біз права алмаппыз, енді біз права алатын боламыз. Енді осы жаққа келеміз. Так, осыны басып кіре салайық. Ей, мына задание шықпай тұр, а? Так, бастан кіріп шығайықшы. Так, а, айтпақшы, скин ауыстыр деп тұр екен ғой бізге. Так, скинді ауыстыратын боламыз. О, бәсе, енді кіріп көрейікші. Так, енді тағы бірді басамыз. А, ойбай, бізге скутерге отыр деп тұр екен ғой. Ой, так, скутерге отырамыз. И енді, бәсе, мына жаққа бара салайыншы қазір қайтадан деп, ар жаққа бар деп тұрмаса. Ал енді біз кіретін боламыз ішіне қарап. А, бізге, бәсе, енді шықты, штрафной төле деп. Так, и сегіз басамыз, и үшті басамыз. Болды, біз штраф төлейміз ГИБД-дан. Ал ендеше біз қайтадан кіретін боламыз ішіне. Болды. Ал енді біздің, мен, короче, аяғын қазір шамалы тезге қойып қоятын боламын право алған жерімді. Енді, так, болды, міне, все, уже алып болдым. Ал енді мына жағын, праваны қалай алғанымды көріп отыра беріңдер. Yeah. And if you hear this song, then go and bend your back. Go and bend your knees, baby, shake it to the max. The DJ, please turn up the bass to the max. Please just rewind, let me shake it to the max. Shake it to the max. Shake it to the Bad max. man, she love. Shake, shake it to the Bad max. man, she love. Please just rewind, let me shake She it to love the max. bad man. Bad man, she love. Bad man, she love. Yeah. Bad man, she love. Bad man, she love. Bad man, she love. Yeah. Bad man, she love. Bad man, she love. Yeah. So then go and bend your back. Go and bend your knees, baby, shake it to the max. The DJ, please turn up the bass to the max. Please just rewind, let me shake it to the max. Shake it to the max. Shake it to the max. Shake, shake it to the max. Please just rewind, let me shake it to the max. Caribbean gal, me know for tick, me know for top. Yeah. Man, I watch my body like say them, I watch a match. Yeah. Anything him say, them gal, I do it like it's tax. But make my own money like the girls in movie. Міне, біз уже праваны алдық. Ал ендеше бізге медкарта алу керек болады. Енді медкарта аламыз. А, айтпақшы, бізге не керек болады? Одежда алуды ұмытып кетіппін. Так, 10 000 рубльге очки сатып алатын боламыз енді. А, міне, 10 000 рубль. И біз купить басып, очки сатып, бізге очки сатып алуымыз үшін екі очко береді и сосын 10 000 рублей беретін болады. Ал енді біз МБ деп жазатын боламыз. И так, біз екінші уровень болыппыз. Енді ары қарай біз так тайм жасаймыз. Таймда біз ойнап тастаппыз әжептәуір. Енді біз, так, мен, короче, осыны жазатын боламыз, мен бір деп. Қазір көреміз, бір боламын ба екен, бір болмай екен. Так, күтеміз шамалы енді. О, бірінші болып жазғансың сюда, на, әшейін ғой. Так, енді не істейміз ары қарай? Так, а, айтпақшы, промоны көру керек қой бізге. Міне, жаңағы промоны жазғаным дұрыс болыпты, қараңдар: 15 000 рубль и скин және машина берді бізге. Так, енді біз бұны reward тан көретін боламыз. Міне, біздің скиніміз тұр и очкиіміз тұр, и випка 12 сағатқа тұр. Энзо дейтін промокод зор, жазсаңдар да, сендер де жазыңдар, егер промокод жазбаған болсаңдар, ютуберлік. Ал ендеше біз барамыз да, мен медкарта алатын боламыз. Ал ендеше келдік біз. Так, енді ішіне кіретін боламыз. Так, қаншаны басамыз? Так, о, осыны басып, медкартамды әлі бермейді екен, шамалы бір уақыт бар екен. Ол уақытты құртырмай, мен, так, принц деп, короче, мына адамға мен гүл беретін боламын. И болды. И біз енді Блэк Пасстың заданиясын орындадық. И так, біз осы 5 XP-ді алсақ, әдемі болады. Так, басынан кірейік, Black Pass, и сосын, міне, 5 XP алдық. Так, бұны енді reward тан алып алу керек. Так, reward дейміз да, короче, о, міне, 5 XP-ні аламыз, 5000 рубльді аламыз, и болды, бізге ешқандай керек емес. Так, енді қайтадан больницаның ішіне кіреміз біз и осы жерден қайтадан аламыз. О, міне, уже медкартаны алдық. Енді біз кете берейік машина алуға. Ал ендеше біз өзімізге, короче, зазик алуға келдік. Енді бізге задание зазик ал деп тұр. А, ойбай, тоқтай тұрыңдар, мен штрафқа түсіп қалған, енді соны төлеп жіберейін. 750 мың штрафқа түсіп қалыппын. Так, енді осы жерде зазик жоқ екен ғой, ё-моё. Так, көк түсті. Ойбу, мына жерге ақшам жетпейді, 83 мың деп тұр екен. Ә, бопты, шыға салайық біз енді. Так, и біз скутерімізге отыра, ә, жоқ, скутерге отырмаймыз. Жаңағы промокодтың BMW F90-сын айдайтын боламыз. Энзо дейтін жазғам дұрыс болыпты, өте керемет. Міне тұр BMW. Ал ендеше біз бұны айдап, Южныйға барып, қайтадан Дәден Михайловичтің заданиесін өшіріп, қайтадан қосатын боламыз. Сол кезде біздің заданиеміз ары қарай істеле береді. Жаңа айттық емес пе, Дәден Михайловичтің заданиесін алып, не, өшіретін боламыз. Именно қостық. И бізге бұда не деп тұр? А, бізге, короче, машинаны қайтадан шығар деп тұр, выгрузить деп тұр. Так, біз енді car дейміз да, вообще машинаны шығаратын боламыз. Именно біздің машинамыз шықты. Ал ендеше біз бұған кеп ашып отырып, и ары қарай біз заправкаға барып, сондай заттардың өздерін жасай беретін боламыз. Ал ендеше GPS берді бізге. И міне, біз уже жеттік заправкаге. И осы жерден бізге, так, купить канистра деп тұр екен. Біз канистраны алатын боламыз. Так, и 750 рубльге канистраны алдық. Енді бізге 24 те 7-нің ішіне кіріп, ремонтный набор сатып ал деп тұр екен. Біз, так, ремонтный наборды сатып алатын боламыз. И бізге 10 мың рубль берді бір икспен. Енді біз ашамыз да, машинаны ары қарай кететін боламыз. Так, біз енді курьер жұмысын істейтін боламыз. Так, Южныйға барып. Ал ендеше біз Южныйға келіп жеттік уже біз. Так, енді біз бұған курьер жұмысқа кіреміз. Так, қандай команда шығады екен? И так, далее басайық, далее. Так, ал ендеше осы шыққан командадан, короче, осы шыққан команданы жазатын боламыз. Біз кма деп жазайық, и болды, біз готов. Так, о, міне, скин алдық. Ал ендеше біз ары қарай жылжитын боламыз курьердің заказына жетіп. Міне, уже біз заказ алып жатырмық курьерден. Енді біз бұны ары қарай жеткізетін боламыз. Так, команданы ашатын боламыз, командамен жазып. И біз енді ары қарай кете берейік. Так, енді міне, мен уже жеттім командасына. Ал ендеше, так, басайық. Сегізінші уровень, анау мынау оның. О, бізде 190 бар ендеше. Ал ендеше видео ұнаса да, ұнамаса да, арнаға тіркеліп, лайк басып кетейік. Ал ендеше давайте.